Алматы Отар аумағында тұралаған жолаушы поездарының қозғалысы қалпына келтірілді. Бүгін таңға таяу ондағы САС станциясында жүк вагондары шойын жолдан шығып бірнеше бағытты бекітіп тастаған еді. Енді жауапты мекеме Алматыға уақытылы жете алмаған жолаушыларға өтемақы төлейтін болды. Олар бұл ақпаратты өздерінің ресми сайттарына жариялаған. Жолаушылар тиісті станцияларға жеткен соң, кешіккен поездарға байланысты Қазақстан Республикасы темір жол көлігі туралы және жолаушылар багажды және жүк багаждарын темір жол көлігімен тасымалдау ережесі туралы заңдарына сәйкес өтемақы алады. Еске салайық, бүгін таңғы 5-ке таяу САС станциясында 12 вагон рельстен шығып кеткен. Салдарынан 8 бағыт бойынша жолаушы тасымалдайтын поездар тоқтап қалған. Адамдар отарбаның жүруін жарты күн күткен. Жауапты мекеме осы аралықта оларды тегін тамақпен қамтыпты.